білесіз бе тәуке ханның жеті жарғы заңы әйелдердің құқығын тиісті қорғамаған десе болады мысалы әйелді өлтірген адам 500 қой беруі тиіс егер еркекті өлтірсе өлім жазасы егер әйелі күйеуін өлтірсе өлім жазасы ал күйеуі әйелін өлтірсе туыстарына сол 500 қойды беру тиіс егер қызды әйелді зорласа оған үйленіп қалың малын төлейді егер ер адам жанжал төбелес барысында көзін шығарып қойса кінәлі ер адам айыпқа қызын береді қызы жоқ болса қалың малдың құнын төлеуі тиіс ал аяқ қолын майып қылса айыпқа ат беруі тиіс біреудің сәйгүлігі нұрлаған өлім жазасына кесіледі ал әйелді өлтірген айыпқа 500 қой береді солай